атырауда 12-сі мен 23-ші қыркүйек аралығында ыстық су беру тоқтатылады қалалық әкімдіктің баспасөз қызметінің хабарлауынша уақытша келеңсіздік күрделі жөндеу кестесіне сай болып отыр ал 27 жетінші жиырма тоғызыншы қыркүйек аралығында магистральді жылу желілеріне жоғары қысыммен сынақ жүргізіледі осыған байланысты жазатайым оқиғаларды болдырмау үшін сынақ кезеңінде магистральді құбырларға жақындамауда. жылу желілері учаскелерін тексеріп жүрген қызметкерлердің нұсқауларын орындауды сұрайды қалалық әкімдік сондай ақ бүгін 12 екінші қыркүйекте атырау қаласының бірнеше көшесіндегі тұрғын елерге жарық беру тоқтатылды бұған атырау жарық акционерлік қоғамының электр желісінде жоспардан тыс жөндеу жұмыстарын қауіпсіз жүргізуі себеп болған